Бәріне сәлем, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Амирока. Наконец-то мен бүгін ютубқа влог түсіремін деп шештім. Бұл влог 4 күннен тұрады. Біздерде бүгін четверг, 7 май, және де мен бүкіл ұлдарды мерекелерімен құттықтаймын. Сендерге зор денсаулық, мол бақыт және де осылай біздің елімізді, жұртымызды қорғай беріңдер. Мен қазір ұйқыдан тұрдым. Бізде бүгін мектеп жоқ, өйткені бүгін біздерде қызыл күн. Вот, короче, мектеп отмена. Вот, и бүгін мен, кстати, ауырып жүрмін, сондықтан да менің дауысым кішкене өзгеріп тұр. Вот, сол хотя бы өз өзіме келіп жатқан жағдайым бар енді. Как бункер ойнайсың ба? Достар, бәріне сәлем! Мен, короче, деген кеше кеше ма, қашан еді, дым түсірген жоқпын вообще, ноль, потому что мен кеше күні бойы үйде отырдым. Бүгін просто мектепке барып келдім, содан кейін үйге келіп ұйықтадым. Енді оны түсірмейсің ғой, как никак ол вообще қызықсыз ғой сіздерге. Вот, и ертең менде парад болады 9 майға, біз шығамыз, короче. Вот, и соған, короче, 7-де тұру керек. Вот, еще, короче, менде военный форма, қазір көрсетемін: кепка, ремень, еще и бантик киеміз. Мен сол үшін, короче, магазинге барып бантик алдым. Қараңдар, осындай екі бантик алдым. Кішкене бір қытай қыздардікі сияқты ше, бірақ кішкене басқасы болған жоқ та, и кішкене кішкене чуть-чуть. Вот, осындай, короче, алдым. Сол менің влогым әумин болып кеткен сияқты ше, достар, кешірім сұраймын, достар. Осы жазда бұйырса, күшті күшті контенттер салып отырамын ютубқа. Ол сіздерге де қызықты болады деген үміттемін, өзіме де қызық болатын сияқты. Вот солай. Кстати, мына почему то именно мына футболка менде Астанамен ассоциация жасайды почему то, білмеймін. Осындай күшті футболка ше, маған қатты ұнайды. Осындай күшті принтпен. Мен люблю такой принт, прям күшті принт, вообще кайф. Так, сосын давайте бірінші элементтерден бастайық. Бірінші менде осындай кепка, вот, военный кепка, осылай киіп аламын. Короче, ертең, если что, өремін шашымды, вот, екіге. Сосын осындай белбеу, ремень, вот, золотой осындай. Именно бізге айтты қыздарға ақ киіңдер деп, сол папаға айтып, короче, не істеп алып, сатып алып берді ғой, короче, маған. Вот, папа солай. Ай, короче, они ни туда, ни сюда болып кетті. Не, мына қисық тұр, не то. Вот, осындай, короче. Если что, ертең бір нәрсе түсіре алсам, түсіремін, түсіре алмасам, түсірмеймін. Короче, ең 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 маңызды зат бұл біздерде форма, бұл НВП формасы. Вот, бұл менікі, короче, менікі деп айтып жатыр ғой, бірақ ол бұл негізі менің ағамдікі. Вот, мен негізі НВП форма алдым, бірақ та мен қыздарға андай алдым, рубашкамен, андай галстугымен, қара. Бірақ оны в итоге киген жоқпын, бірақ қана рет кидім, өйткені маған юбкасы ыңғайсыз болғандықтан ғана киген жоқпын. А так күшті форма негізі, осындай. Амал жоқтан енді ағамдікін кидім, өйткені оған қатты ақша құртпайын деп шештім. Осындай, короче, өз өзіме келтіріп алдым. Бірақ та белбеу өте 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 үлкен маған, өте үлкен демей ақ қояйын, прям өте емес, бірақ әйтеуір ремень киіп жүремін ертең. 9 күн, это значит то, что біздер любой күнді аламыз, и сол күні можно мектепке келмеуге, потому что 9 май біздерде выходной ғой, это красный же день. И сондықтан да біздер бір выходнойымызды алып, короче, бізде любой күнді ала аламыз. Мен думаю, среда аламын примерно. Понедельник біздер, короче, демаламыз, вторник барамыз, и среда примерно мен уже тоже демаламын, походу. Ойлап тұрмын, либо вторник, либо среда. Вот. Достар, кешірім сұраймын. Короче, мен деген дым түсіре алған жоқпын. Потому что ол жақта біздер тез-тез бәрін істедік. Короче, тез-тез бәрі болды. И фотолар, по идее, бар, бірақ мен олар вообще көрсеткім. Вообще кринж қойма. Вот, короче, солай. Қазір үйге келдім. Өз өзіме келіп алайын, өйткені мен қатты шаршап қалдым. Еще біз, короче, донерға бардық. Ол кезде вообще дым түсіре алған жоқпын, потому что менің зарядкам өліп жатты. Вот, мен өлген телефонмен келіп тұрмын ғой, короче, вот. Солай. Кішкене жасап қояйын ба? Қалайсыздар? Достар, короче, мен үйге келдім. Осындай покупкалармен. Короче, мен деген мамамен шопингке барғам. Знаете, что я купила? Поло. Поло футболка. Қазір осындай поло футболкасы. Просто я так хотела его, знаете. Капец, я его сильно хотела, потому что он уже базовый еще. Мама почему-то знает, почему-то, вот, я не знаю. Я білмеймін, ол қымбат негізі. Не помню. Ценнигім де жоқ екен. Сондай футболка. Материал күшті сияқты. Шеш, шеш. Ну, шаланы ки. Қазір ғой. Короче, достар, мен сендерге дұрыс көрсетпеппін ғой. А бұл жақтарда біздерде носки бар. Носки алды, короче, вот. Бұл жақта менің екі футболкам. Вот. Tommy Hilfiger. Короче, қазір блядь, алып жатыр. Вот. Осындай. Tommy Jeans деген. Вот, біреуі осындай цветте. И екіншісі осындай лиловый дейді ма, қандай дейді, лимоновый дейді ма, білмеймін. Осындай, короче, екі бірдей маған өзіме. Вот. Астыға көрсетемін. Короче, достар, еще осындай не алдық. Мама кошелек алып берді. Кошелек, портмоне дей ма, қалай дейді. Соған енді ақшамды саламын, бұйырса. Ақшам көп болсын ал. Вот. Осы отастагын салып қойдым, көрсете алмаймын, к сожалению. Вот, осындай, короче, тоже андай сиреневый ма, сондай, короче, вот. И сосын осындай де-фактодан бижутерия нелер алдым. Сақина алдым, короче. Өте-өте әдемі негізі, бұл жақта неше штук. Мен қолымда қазір біреу тұр. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз штук, короче, вот. Күшті ше, мә, базар жоқ. Бижутерия болса да прям андай сияние, прям күшті болып тұр ше. Прям ұнап қалды. Оттенктары, оттенктары деппін ғой. Вообще күшті, маған ұнайды осындай. Именно золотистый ұнамайды. Ұнамайды деппін ғой, ұнайды. Так, достар, кішкене дауысым кетіп жатыр ше, ё-моё. Не обращай внимания. Осындай поло еще бүгін алдым. Короче, мамаға айттым, поло хочу деп. Осыны алып берді, осыны күшті әдемі поло. Вот. Прям анда күшті шесть несі. Матасы прям қатты ұнады, прям күшті. Потом осы джинсы алдым. Кешірім сұраймын, если камераға прям қатты не істеп жатсам. Осыны, короче, алдым. Бұл менде прям размер-размер болды. Прям күшті кайф болды. Вот. Осындай темно-синий лау, короче. Осында алдым. Потому что менде нормальный джинсы жоқ. Мынау менде бар, бірақ та ол уже старый, болғандықтан кейін уже неохота одевать, есть же такое чувство неприятное. И такую осындай алдым. Вот, короче, мынаны H&M-нан алдым әйтеуір. Вот. Такс. Мыналарды я уже не помню. Мынаны мен, короче, бір ТРЦ-дан алдым. Мынаны, короче, менің көкем заказ берді маған. Вот. Мына носкилар менікі емес еще. Короче, солай, достар. Шопинг жасадым бүгін. Уже бір сақинаны киіп алдым. Вообще сақина жүре алмайтын адаммын негізі, вот. Короче, бүгін прям продуктивный күн болды, потому что мен бүгін Короче, парадқа шықтым, сағат 6-да тұрдым, мен таңғы 6-ға шейін жүрмін мен вообще негізі. Сосын еще и не, донерға барып келдім еще подругалармен, вот, класстармен. Сол потом үйге келіп, кішкене ұйықтап алып, обед ішіп алып, сосын мамамен шығып кеттік. Вот, осылай шопинг жасап бір. Потому что мен скоро июньда, прям июньнің басында прям бір қалаға кетейін деп жатырмын. Сол қалада вообще күшті контент түсіремін, достар. Вот, отвечаю, күшті контент түсіремін. Прям вообще вы будете в шоке. Потолок қылып түсіремін, достар. Реально айтайын сендерге. Потому что мен деген ол кездерде мен нормально түсіре алмағанмын, и мен даусым кетіп жатыр ғой ема. Вот, потом қылып түсіремін десем, бір кішкене памятім жетпей қалады, бір мотивациям жоқ болып қалады, сондай мындай. Сол, короче. Мен, короче, уже боянып алдым. Типа боянып алдым. Вот, короче, киініп алдым. Біз қашамыз ТЦ-ға. Вот, бардак. Тут сестренка. Осы қыз ғой маған айтқан виньетка заттар алу керек деп. Мен уже, менде ондай проблема жоқ, достар. Мен жүремін, потому что мен 10 класспын. Носкиім қайда менің? Носкисіз жүрмін, достар. Носки табу керек. Достар, біз шықтық. Короче, дала деген прикольный екен. Вот, күн жатыр. Привет деп қойсайшы. Смотрите, елку задай. Мынаған қараңдаршы еще. Не киіп алған. Мынаған қараңдаршы, вот я вот опрятно, вот видите, все закрыто. Тиіспе, шешеңді, не тиісесің сен. Мына вообще мен, короче, адам меньше меня, ой, меньше меня деп Қыз сен үшін специально бүйтіп алған. Саған тиіп шығарды ғой осы машина. Біз шопингтамыз, мына қызға біз образ қарап жатырық. Маған WhatsAppта оқышы. Андай еді. Күшті ғой, достар, айтыңдаршы. Күшті. Шопинг тайм. Ты просто шеш, елки-палки, буду мен тоже. Смотрите, что с кимс. Видите? Ей, вот сындырып. Достар, қараңдаршы, күшті ғой. Нормально. Почему вообще камерада вообще басқа цвет көріп тұр? Камерада, менің камерамда вообще басқа цвет болып тұр. Прям реально. Күшті ғой. Чисто фоном болса да болады дейді. Как раз двойка потом кие аласың. Либо осында қараңдар. Изобретательность ғой. Давай шықшы мына жаққа. Шықшы. Короче, достар, біздерде выбор болып тұр. Либо мынау, либо мынау. Маған өзіме мынау ұнап тұр. Потому что она еще обтягивающая. И күшті болып тұр, прям фигурасына күшті болып тұр. Мынау ұнамайды. Қолым ұнамайды. У реки два берега болып тұр ғой примерно. Выбирай, выбирай. Футболкасының қымысы осындай. Еще заяц не алады. Мынаны точно аламын дейді. О, как раз потому что. Негізі көйлек қарап едік, бірақ та что-то. Может, Коко Вердан қараймыз. Смотрите, это что за кайфуши? Тут даже чехол сатады, прикинь. Ну, не очень. Липпер сатады тұр. Тут афика заттар бар, достар. Плед. Бәрі бар, короче. Келіңдер, Сенсей, Далида Плаза. Ой, Далида центрде. Күшті ғой мына. Короче, достар, сестренкам осындай көйлек қарап жатыр. Вот. Корсет қою, короче, осындай. Бірақ көрсетуге болады негізі. Көрсем де енді жатыр. Көрсетуге болады. Достар, короче, көйлек алдық. Счастливая? Наконец-то. Нитка керек. Кете салайыншы. Или маған каблуки может взять. Достар, біз ПК-ға келдік. Ақшасын санап отыр. Вот, біз, короче, не бердік. Не қызарма салатым бар ма, жоқ па деп. Чик криспи чикен алдық, екі комбо. Вот. Пока біз, короче, шығамыз. Так серьезно смотрим. Что? Онда. Все, сейчас будем жрать. Ага, давай, ас болсын. Рахмет. Рахмет. Вылезай. Достар, қараңдаршы. Қандай әп әдемі. Ойбай. Туф, сетка бәрін құртып отыр ше. Күшті деп тұрып осылай тикток түсіріп жатқан бар енді. Осылай, короче, қасын дұрыстап алдым. Так, да, вот. Қараңдаршы, как күшті вайб, прям Ақтөбенің вайбы. Достар, кайф болып тұр. Кайф. Негізі осындай погода, да? Бүгін природаға шығуға болады еді. Май, как говорится, блин. Ту, атын ұмытып қалдым. Реально, тілімнің ұшында тұр, бірақ та ұмытып қалып тұрмын. Короче, достар, мен мына жақта полный уборка жасап жатырмын. Вот, ертең, короче, уже мына жақта пылесос керек, короче, уже пол жуу керек. Вот, пока что осылай косметикамды не істеп жатырмын. Косметичка вообще ужас болып жатыр ше. Бірақ та қазір ол новый косметичка алып не істейтін уақыт жоқ менде, вот. Даже ақша да жоқ, просто уақыт емес, ақша жоқ менде. Вот, мынау уже гелім бітіп жатыр, яраның гелі, кстати, күшті ше, күшті, менің қалың қастарымды прям істейді. Мынау, короче, менде, давайте потом мен сендерге обзор на косметику түсіремін. Менде уже бір жыл бұрын мен түсіргенмін негізі. Бірақ одан кейін қаншама уақыт өтіп, мен, короче, қайтадан түсіремін ба деп тұрмын. Вот, мынау уже шығып жатыр ше. Мен біреуін қалдырамын ба деп тұрмын. Мынау қалдыра саламын, мынаны мусорға алып тастаймын. Қараңдар, неше зат менде уже мусорға кетіп жатыр. Ай, ай, соның бір. Вот, қасының бәрін, короче, жинап тастауым керек болып тұр. Мына тимеймін, потому что мына жақта уже жеңгем уже все распределила, вот. Сол, кстати, менде осындай мист бар, күшті, прям Victoria's Secret, қыздар. Осындай, короче, күшті мист, если хотите, осындай скрин жасап алыңдар, прям күшті мист, мен вообще рекомендую. Вот. Мына лақтырып бәрін ше. Мына менде ең күшті заколкалар. Укладкаға, короче, күшті заколкалар кетеді. Вот. Мына жақта менде мусорлар кішкене. Керлер, сенсулу, а нет, сенсулу, сенсулу, слишком, короче, вот. Осыншама косметикам қалған екен ғой, достар. Тоналканы лақтырып тастайын деп шештім, потому что уже керек емес. Вот. Короче, достар, біздерде уже кеш батты. Вот, қараңыздар, болды уже. Түн болып жатыр. Біздерде сағат 10. Мына жақта липучканың несі қойды ғой, сағат қойды ғой. Вот, солай, короче. Кстати, менің телефоным iPhone 13. Вот. Осылай. Тағы не айтайын, білмеймін. Короче, айтатын нәрсе жоқ, по идее. А, кстати, достар, мен деген жаңа кітап алғанмын ғой. Осылай түсінік, түйсігіңмен ойла деп. Осындай күшті кітап негізі. Вот, еще Гауһар тас деген алдым. Дулат Исабековтан. Вот, сосын отзыв айтамын. Короче, солай. Солай де. Білемін, әркімнің таңдауы бар. Түсіндік. Короче, достар, мен видеоны аяқтаймын деп шештім, өйткені ертең по-любому жбдың қызық болмайды. Вот, и, короче, осы бірнеше күнде менімен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Осы видеоны соңына дейін қарайды деп үміттенемін ше, қарайды деп прям, қарайды деп прям үміттенемін. Мен сіздер үшін тырысқан болатынмын, мен сіздер үшін бәрін түсірген болатынмын, мен сіздер үшін памятімді кішкене толтырып тастаған болатынмын. Вот, короче, бәріңізге рахмет. Осы видеоның соңына дейін қарап шығыңыздар, өте-өте қызықты видео. Вообще мен өз өмірімді деймін бе, прям как есть, так есть салып жатырмын, честно айтайын, без ничего лишнего, вот. Так что давайте заценим труд человека, который старался сіздерге снимать, который старался вам поснимать видео. Мен неге қазақша ойлап, орыс, ой, орысша ойлап қазақша айтып жатырмын, білмеймін. Короче, достар, ладно, көп сөз, боқ сөз, давайте. Всем пока! Давайте лайк, подписка, комментарий, вообще бәрін жасаңдар. Давайте. Муа.